Гректің архи деген сөзі бар толқын. Білесің бе мағынасын? Архи грек сөзі. Аса маңызды, аса мәртебелі дегенді білдіреді тарханаға. Мәселен архитектор, ең басты құрылысшы деген сөз. Тағы архивариус бар, архимандрит бар, архиепископ бар. Түү, архимандритіңді қоя тұрсы толқын. Тағы архи маңызды тапсырмалары бар. Бастықтар қарамағындағыларға мағына жоқ шаруаны істеткісі келгенде, оны архимаңызды деп атайды. Содан кейін адамдар қол секілді сабылып, мағынасыз мегақұрылыстар ашады. Коммунизм құрады, бір-біріне соғыс ашады. Рас айтасың, архимаңызды деген мақсаттардың уақыт өте мағынасыз болып қалатын өмірде жиі кездесетін құбылыс. Алайда адамзат тарихында өнер мен өркениеттің дамуы үшін, ғылымның дамуы үшін аса маңызды тұлғалар да болды ғой. Олардың өмірі мен еңбегі тұрмысты жақсартты, әлемді түрлендірді, білім әкелді. Солардың бірі Архимед. Білесің бе ондай грек ғалымын? Ояға қойыңызшы, мен бәрін білемін. Суперкомпьютер емеспін бе? Көрерменге қаратып айта беріңіз. Мақтаншақ. Архимед архи маңызды жаңалықтар ашқан архи тамаша тұлға еді. Біздің бүгінгі әңгімеміз сол туралы. Архи маңызды Архимед. Архимед біздің дәуірімізге дейінгі 200-ші жылдары Сицилиядағы Сиракуза деген қалада өмір сүрді. Оның өмір баяны бізге Плутарх, Цицерон секілді тарихшылардың еңбектерінен белгілі. Архимед туралы ел ішінде қалған аңыз да көп, соның бірі мынандай. Бірде Архимед үйінде суға шомылғысы келеді. Бәлкім қызметшісі хауызды лық толтырып қойған болса керек. Себебі Архимед хауызға отырғаннан кейін сыртқа төгілген судың мөлшеріне қарайды да, есі шыққан адамдай айғайлап қайтадан атып шығады. Эврика! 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 Ал толқын, көрсет біліміңді. Эврика. Көне грек тілінен аударғанда таптым деген сөз. Мен сенен физиканың қандай заңдылығы ашылды деп сұрап тұрмын. Архимед заңы, немесе гидростатика мен аэростатика заңдылықтарының бірі. Суға батырылған денеге көлемі сол дененің көлемімен бірдей су мөлшерінің салмағына пара-пар жоғары бағытталған кері теруші күш әсер етеді. Кері теруші күш Архимед күші деп аталады. Мұндағы ро бұл судың тығыздығы, G еркін түсу деуі, V суға батырылған дененің көлемі, ал F Архимед күшінің өзі. Тоқтай тұр. Формулаларыңды көбейте берме. Басымыз қатып кетеді. Алдымен біз бұл заңның қандай қолданбалы мағынасы бар екенін анықтап алайық. Мәселе мынада. Бірде Сиракуза қаласының билеушісі өзінің басындағы алтын тәждің таза алтыннан жасалғанына күмәндана бастайды. Білесіз ғой, зергеріңіз алаяқ болса, алтынға қоспа қосып жіберуі де ғажап емес. Бұл мәселені анықтау үшін ол ақылымен атағы шыққан Архимедті шақырады. Архимед әу баста шешімді оңай тапқандай болады. Көлемі тәждің көлеміне пара-пар таза сом алтынның салмағы тәждің салмағына тең болуы тиіс. Олай болмаған жағдайда тәждің қоспасы бар деген сөз. Алайда жиектері түзу параллелепипедті өлшеп шығу оңай. Ал тәждің көлемін қалай анықтаймыз?
Міне осы кезде көмекке хауыз бен су келді. Дененің итеріп шығарған су көлемі сол суды итеріп шығарған дененің көлемімен бірдей. Таптым деген осы. Мәселенің шешімін таптым. Эврика. Патшаның басындағы тәж таза алтын емес болып шықты. Өкінішке орай зергердің тағдыры не болғаны бізге беймәлім. Ал Архимед туралы әңгіме әлі аз емес. Алсыз Архимедтің жүз адамға арналған өте үлкен кемені теңізге жалғыз қолмен түсірген білесіз бе? Интеректің көмегімен. Айтып беріңіз. Сен мені тексерейін дедің бе? Жақсы. Сол баяғы Сиракузаның патшасы аңыз бойынша аса үлкен кеме салдырады да, оны жүздеген адамды жұмылдырса да теңізге түсіре алмай қиналады. Сол кезде көмекке тағы да Архимед келеді. Дәл сол сәтте Архимед өзінің атақты тіреуін тапсам жер шарында аударып тастар едім деген сөзін айтыптымыз. Архимед те мақтаншақ. Жер шарын ол еш қашан аудар алмас еді. Жердің массасы 6,8 тонна. Егер адам өз күшімен 60 килограмм көтеруге қауқары бар деп есептесек, онда жерді қозғалту үшін оған интеректің сабын 180 есе ұзартуға тура келер еді. Ал интеректің планетаны тіреген шеті 1 сантиметрге көтерілгенде, келесі шеті космоста ұзындығы 1 квинтиллион километр доға сызар еді. Тамаша толқын. Әрине жерді аударып тастау мақсат емес. Алайда дәл қазір сен механиканың алтын қағидасын өте дұрыс түсіндірдің. Күштен қаншалықты ұтсаңыз, орын ауыстырудан соншалықты ұтыласыз делінген оқулықтың тілінде. Бұл қазақша айтқан кезде интеректің сабы ұзарған сайын жүкті көтеруге жұмсалатын күш азая береді деген сөз. Механиктің басынан кешкендері. Жігіт, бер кел. Артқы доңғалақты тексеріп жіберші тездетіп. Не боп қалды? Көмек керек пе? Көрген шығарсыздар, папаларыңыздың не үлкен ағаларыңыздың автомобиль доңғалағының қарысып қалған болттарын шеше алмай қиналып тұрған сәттерін. Шешілмейді, қарысып қалған. Не боп қалды? Көмек керек пе? Үй, баршы өзің жағаласпай. Онсыз да басымыз қатып тұрса. Көмек керек пе? Келіңізде балон күлтке ұзын труба кигізіңіз. Міне, бітті шаруа.
Сонда бар болғаны интригтің сабын ұзарту керек еді. Мінекі, іс бітті. Мәселе оп-оңай шешілді. Неге? Себебі Маржан механиканың алтын қағидасын дұрыс қолданды. Сіздер де ғылымның беретін шексіз мүмкіндіктерін плюс таңбасымен тиімді пайдаланыңыздар.